Ауыз ашар беріп сауап алайын десем, бүгін тамақ жасауға еріндім, сондықтан да сырттан тамақтануға шықтық. Бауырларым жұмыстан шыққаннан кейін барлығын жаңа апортқа шақырды. Жастардың қалауы бойынша суши-пицца жеуге Go Sushi'ға келді. Біз келгенде ыстықтай дайын тұрсын деп онлайн форматта тапсырыс беріп қойған болатынмын. Үйге барғанша сабырымыз бітетінін біліп, осы жердегі фудкорттан тамақтанып алуды жөн көрдік. Менің таңдауым Рамазан айына байланысты нұр сеті болды. Бұл сеттің ішіне 93 суши, 4 түрлі пицца және де фри мен 1 литр каркаде қосылады. 5-6 адамға лайықтап жасалынған мен сияқты бауырларыңызбен немесе құрбыларыңызбен отырысқа ең керекті сеттің бірі. Пиццаны ішінде жүретін соусымен бірге жесеңіздер, дәмін айта алмаймын. Үйде желінбей қалатын тағамдар жасағанша осылай суши-пицца алған дұрыс деп ойлаймын. Көптің көңілінен шығады. Ал сіз суши-пиццаның қандай түрін жақсы көресіздер? Комментарияға жазып кетіңіздер. Шынымды айтсам, осы уақытқа дейін сушидің бір-ақ түрін жақсы көретін едім. Қазіргі кезде барлық түрлерін смело жейтін болдым. Басқасын білмеймін, ең бірінші барлығынан өзім дәм татып шықтым. Балалық шағымыздағы естеліктерді еске ала отырып, керемет кештердің бірі болды. Еще өзімізбен бірге таңғы сәресіне қалғандарын алып кеттік.